Маңғыстау облысында экологтар дабыл қағуда. Каспий итбалығына жаппай қырылу қаупі төніп тұр. Бүгінде Каспий теңізінің қазақстандық бөлігінде тасталған балық аулау торлары мен басқада теңізде жиналған қоқыс қалдықтарын жинау бойынша жобада іске асыру жалғастырылуда. Экологтар қазіргі жағдай туралы айтылған зерттеулер мен түсірілімдер мен бөлісті. Соңғы мәліметтер бойынша елімізде 110 мың итбалық қалған. Толығырақ келесі сюжетте. Коммуналдық қызметкерлер құрлықта қоқыс жинап жатқанда теңіз суларын тазалауға бір топ белсенді мен ғалымдар кіріскен. Жас экологтар Әсел Баймұханова мен Жазира Сыдықова теңізге шыққан алғашқы сапарларын еске алуда. Айтуларынша, қоқыс тасталған торлар мен аулардан Каспий теңізі толған. Мұндай көрініс бүгінгі күнге дейін байқалады. Екі жыл ішінде табылған 147 Каспий итбалығы қалдықтарының 27-сі браконьерлер торына оралған. Я видела несколько раз, когда каспийский тюлень был. Мен торға оралған жануарларды бірнеше рет көрдім. Бұл қорқынышты көрініс. Олар қиналып өледі. Көбісі қоқыс арасында өмір сүреді. Каспий итбалықтары үшін төніп тұрған басты қауіп теңіздің пластикпен, әйнекпен және тұрмыстық қалдықтармен ластануы және браконьерлер. Бұдан өзге моножиптерден жасалған торлар итбалықтарға ең көп қатер төндіреді. 2020 жылғы күзгі экспедицияның нәтижесінде 3790 келі лақтырылған балық аулау торлары жиналды. Зерттеулерге сәйкес ең көп ластанған жер Құлалы аралы. Қызыл кітапқа енгізілген итбалықтар шоғырланған бұл жерден жиналған қоқыстардың 62% табылыпты. Айта кетелік мамандар Құлалы аралының тек 29% ғана тексерді. Бұл осы учаскеге үлкен назар аудару қажеттілігін көрсетеді. Итбалықтарды сақтап қалу үшін тек теңіз Шевройл ғана емес, сонымен қатар біздің өңірде пайдалы қазбаларды өндірумен айналысатын барлық ұйымдар қажет. Оған Каспий теңізінің акваториясы мен теңіз түбін тазарту жөніндегі жұмысқа жәрдем көрсетулері қажет. Мамандардың айтуынша, Каспий итбалығын құтқару бүгінде өте қиынға соғуда. Олар 20-30 жылмен шектеліп, 50 жылға дейін өмір сүру мүмкіндігінен айырылған. Белсенділер Каспий итбалығын сақтау бойынша экологиялық жобаны іске қосты. Қызыл кітапқа енгізілген итбалықтардың жаппай жойылып кету проблемасына барлық мүдделі және ірі компанияларды тарту қажет. Бірлескен күш-жігердің арқасында ғана бірегей жануардың жойылуын тоқтатуға болады. Айдана Мәуленқызы, Амандық Аманқұлов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы, Маңғыстаудан.